Айда ханым, мен биыл базовый чекап тапсырып көрсем деймін. Денсаулығыма байланысты. Базовый чекап деген кең ұғым, соның ішінде минимальный қандай анализдер базовый чекапқа кіреді? Жалпы базовый чекап деп біз ауқымды айтамыз, бірақ әрбір адам сол базовый чекапты тапсырудың түрлерін біліп алатын болса, жалпы негізі өзінің шағымдарына байланысты біз көбірек мән береміз. Қай органда көбірек проблема, соны көбірек тексеруге тырысуымыз керек. Енді минимальный базовый чекаптың түріне ең болмағанда біз жылына 2 рет общий анализ крови, яғни жалпы қан анализі, жалпы зәр анализі, К-программа, одан кейін глюкоза, инсулин міндетті түрде, өйткені қазір қантпен ауыратын адамдар өте көп, мочевина, креатинин, билирубин, холестерин, гомоцистеин, және де УЗИ общебрюшной полости, УЗИ ОМТ, общий малый таз. Бұл сіздерге ұсынылып отырған минималды анализдердің тізімі, бірақ толығырақ тапсыруларыңыз келсе, постқа өтіңіз.